Елге танымал мына жұлдыздар бұл жерге өз өнерін көрсету үшін жиналмады. Енді не үшін дейсіз ғой? Олар қазақша күрес ережесі бойынша өнер барысы жобасында бос кілемде бақ сынайды. Биыл аталмыш жоба тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Жарыс 4 салмақ дәрежесі бойынша өтеді. Өнер жұлдыздары арасында доданың авторы айтыскер ақын Балғынбек Имаш жоба мақсаты туралы былай деді. Қазақ күресін, қазақтың ұлттық күресін, күресін насихаттау ғой. Осы күрес арқылы біреуді көрсетуіміз, керісінше танымал өнер жұлдыздары арқылы қазақтың күресін аспандату, биіктету дәрежесін. Сондықтан да мақсат осындай болғаннан кейін біздің осы күреске таңдап алғандағы шартымыз бұл жобаға қатысушылар елге кеңінен танымал өнер адамдары болу керек. Ал жоба жайлы қатысушылар пікірі осындай. Өзіміздің ұлттық өнеріміздің спортымыздан бөлек бұл спорт насихаттау, денсаулық, жалпы шылым шекпеу, басқа да бір жаман әрекеттерге бармау деген сияқты, бұлай қай жағынан алып қарасаңыз да, жақсы жағынан насихат көбірек. Пайдасы өте зор, өйткені қазір өсіп келе жатқан жаңағы іні қарындастарымызға, жалпы інілерімізге осы спортқа қатысты, көптеген ата-аналарға бұл негізі сауатты өмір салтын ұстану жағынан көптеген өсіп келе жатқан жігіттер үлгі алады. Өздерің жаңағы осы неде жүрген, эстрада жүрген жұлдыздар бар. Сонымен мен ойлаймын, бұл нәрсе керек, бұндай жобаларды көп жасау керек. Биыл 4-ші мәрте көрерменге жол тартқан жобаның басты талабы елге танымал өнер адамы болу керек. Сондай-ақ олар басқа спорт түрімен айналысса да, спорт шебері немесе оған кандидат болмауы керек. Ал өнер барысына жұлдызды қатысушылары бұл сайысқа қаншалықты дайын екен? Сұрап көрейік. Дайындық жаман емес. Енді бізден әрекет, алладан берекет дегендей дайындалып отырмыз енді құдай қаласа. Дайындық Аллаға шүкір жақсы жүріп жатыр. Сол 3-4 чемпион болсақ деген ниет енді. Биыл дайындық қатты деп айта алмаймын. Алдын жылы көбірек дайындалғанбыз әрине. Биыл енді кішкене пандемия деген әлсізде бәрі рұқсат бергеннен кейін жұмыс та көбейіп жатыр. Сол себептен кішкене график жағынан сәйкес келмей. Осы қалған бір бүгін қанша сөзі? Бүгін 9-ы. Сонымен 7 күн бір аптада енді барынша дайындалып тұрсамыз енді. Өнерлі жігіттердің білек күші сыналатын өнер барысы жобасы 16 желтоқсан сағат 13:00-де хабар телеарнасы арқылы тікелей эфирден көрсетіледі. Өз жұлдызыңызға жанкүйер болыңыз.